Efirde Dağıstan Radyosu. Ali Nogay tilindeki söyleşilerde başlayınız. Onu uygunlaşı em yürütüşü jurnalist Anvarbek Kultayev. Rejissörü bolsa Aida Gasanova. Sonlu haberlerde veririz. Mine bugün 13. Ağustos gününde Rusya Federasyası'nın prezidenti Vladimir Putin Sevastopol kalasında Rusya Federasyası'nın sovbezinin çilenderi men özünün yiyinin ötkürüdü. Operatörlük yiyini bolayağı akında Kremlin'in baspas službası özünün bildiruün etip algan. Rusya Federasyası'nın prezidenti Kırım Federalık Okrugu'nda 13. Em 14-ші Ағыз күндерінде іші қыдыруман болады екен. Айтып озайық, сосы елуғызда Россия Федерациясының правительство председателі Дмитрий Медведев, Госдума спикері Сергей Нарышкин, парламентінің төмен палатасының политикалық партияларының фракция етекшілері, солайық федералық министерстволарының етекшілі ортақшылық етеділер. Күн кезегінде еліміздің мәнерлі сұраулары ортаға салынып қаралады, тиісті ұсыныстар ой тоқтаста етілінеді. Голливуд актрисасы Лорен Бекел дүниеден тайған. Шадың жерінде 89-ға келіп белгілі актриса Лорен Бекел өлген. Сосы қысқаяқлы өзінің үйінде кең жайылған инсульт тамамында өлген болып шығады. 1940-50 жылдарда сосы актрисаға бәрі жағынан да үлкен атақ келген болған. Ем ол дүниенің көптеген елдерінде болып, өзінің талантымен үлкен сый абырай қазанып тұрған атын шығарған. Ebola lihoratkasından eksperimentallik vaksinasın Kumbatar Afrika'ya yiberu etilinedi. Әлігі zamanda kanat spesialistlerinin kol astlarında bolup 1500 bolgan vaksina dozası bar eken. Kölümlerdin ükon sanların asılandırı ışın olarga alimlerge 4 aydan alıp 6 ayga deyim boljal kerek deydiler. Onun hakkında Reuters агентствосы өзінің білдіруін етіп алған. Амма адамдар күнтуғар Африка жерінде күн сайын онаулап өліп тұрадылар деп айтып озбаға да боламыз. Бомба салынған деген білдіру Емельянова деген Красноярский аэропортына түскен. Анонимлік телсоғуыма түн ортасында түскен болып көрінеді. Әлгі заманда сосы жерде полицейскийлер, кинологтар, оперативниктер құлдық етіп тұр еділер. Оның ақында өзінің білдіруін МВД-дің бас главкасына хабаршысы еткеруін етіп алған болып шығады. Міне әлі біздің сөйлесулер жүріп тұрған заманға бомба салу жалған екені ашықландыру да етілінген. Dağıstan Respublikası'nın yerinde 30 metrelik büyüklükten adamlarımın avtomobil avıp düşkün. Kasavir Tuloq deyip atalgan federallık yolunun 28. şakırımında Lada Priora avtomobili kayadan tömünge karap avgan, onun tamamında 2 adam yerinde ölgün, tağıda 2 adam türlü yosukta katibelege yolukkan bolıp şıgadı. Не себептен болғанын әлгі вақыт тоқтастыру құлығы үйретіледі деп айтып озбаға сүйеміз. Үрілді болса, 32 жасындағы адам отырған болыпты екен. Следственный органдары не себептен ауы өлген болуын тоқтастыру құлығын бардырады деп айтып озбаға керек. Республикамыздың жерінде жүзім жеу бойынша яңы рекорды болмаға болады екен. Енден армағанда қосымша есапта тағы да 50 гектар жерге жүзімді отырту болмаға қаралады деп ашықтандыру бар.
предприятиенин жетекчисинин айтуу боюнча, быйыл окуна оңус берүү ар бир гектардан 120 гектарга болгондай, аз дегенде 4000 гектар жер алмага амаллар тубады экен. Юзим юудан жаңы рекордунун болуу сөзсүз де ямагатты басып сатып алатагандарды кубандырбай болмайды деп биз де айтып озбага сүйөбүз. Эндигиси аба алдери калай болаяк экен, сонун акында да мынаудай билдирүүдү айтып озбага сүйөбүз. Күндүз абадын ысылыгы асылында 30 градуска жетип барады. Кеши болса 27 градуска жетет, эм түн ортосунда болса 24 градуска жетпеги амалы болуп калады. Элди бар, ол асылында алды күн тубадан эсип турмага амалы болады. Эм секундада онун күчтүүлүгү 2 метрге жетпеги болаяк. Дымкылдык болса бүгүн 78 процент болады экен. Күн көзүнүн тубугу 5 саат 53 дакыйкада болган, эм оңугу болса 19 саат 56 дакыйкада болмага керек. Биз соңгу хабарларды бердик.